Сарагаш ауданынан Шардараға шығатын жолдың ойшықыры шопырларды әбден шаршатты. Ойылып кеткен асфальтке түзі жүруден қалған жүргізушілер шұқырдан қашамын деп шатаққа тап болатын кездері де көп. Жолдың бәрі ойылып кеткен мені. Каждый яма. Дөңгелектің бәрі жарылады. Бұл мәселені облыс басшылығына депутаттар да айтуда айтып келеді. Сапармен Түркістанға жиі келетін халық қалаулысы Сәдубекенов жол мәселесін әр тұрақты комиссияда көтереді. 6 айдан бері, 7 айдан бері қирап жатыр. Оны қайтадан біреулер жеңіп алды. Оны қайтадан алып кетті. Республиканың жолы ғой. Мен қайтадан оны жеңіп, ол қайтадан соттап, қайтадан жеңіп алды. 3-4 айдан бері таяқ жатыр. Қазір енді алашандықты далада жүргенмен жақсы. Ана жолмен жүргенше шалдыран жолдар. Алайда әзірге сала басшыларының жауабы жалғыз мүмкіндік жоқ. Алдағы жылға арналған бюджетті нақтылау барысында басымдық өтпелі нысандардың құрылысын аяқтауға берілді. Жол басқармасының бюджеті жақсы 42 миллиард теңге. Бір километр жолды орташа жөндеуден өткізу 20 миллион теңге тұрады. Мен сұраймын, қайда ол жолдар? Қай жерде жасалғандар? Көрінбейді. Өйткені ана жерде 3 километр, мына жерде 5 километр, 2 километр анау депутат айтты, мынау депутат шашып кеткен бәрі. Шашып кеткен. Олай жасауға болмайды. Мен айтамын, міне, Түркістан облыс орталығы болды ма, барлық жолдар Түркістанға қарай жүру керек облыста. Сол үшін шардарадан мақтаралмен жаңа алғыш Шардара, Арыс, Шәуілдір, Түркістан жолды біз халықаралық деңгейге жеткізуіміз керек. Осыған ақша бөлу керек. Былтыр облыс аумағындағы жолдарды күрделі және орташа жөндеуге 2 миллиардтан астам қаржы бөлінген. Нәтижесінде жергілікті маңызы бар автомобиль жолдарының үлесі 71,2%-ға жеткізілді, дейді жауаптылар. Биыл жолдың соңына дейін тағы 186 шақырым жол, 167 нысанда жөндеу жұмыстары жүргізілді. Алайда ол жобада Сарағаш Шардара тас жолы жоқ. Шынар Оразова, Амантай Әуелбеков, Нұргелді Сәдуақас, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.